Тұлпар мініп ту алған ұлттық жобасын қолдау мақсатында Қобыланды батыр жырынан үзінді оқудың отбасылық эстафетасын Қазақстан ұлттық арнасының продюсері Қуаныш Сұлтанұлының отбасынан қабылдап, дәстүрлі әнші, президент оркестрінің әншісі Құсайынов Нұрболат Төлеуғазыұлының отбасына жолдаймыз. Жасыңды тыйшы көзіңнен, сай сүйегім сырқырар. Жан көке деген сөзіңнен, бір сүйгізші шырағым жаудыраған көзіңнен. Атадан тақ баламын, жауға кетіп барамын, жасым үлкен ағамын, әлде қандай боламын, әйелде болсам бір тудың, нашар сынып нетейін. Мойныңды бұршы, қарлы жан, көкең сүйсін бетіңнен, армансыз болып кетейін, қарындасым қарлы жан, тоғай толған түйемді, сары суға тапсырдым, желі толған жылқымды, жасанған жауға тапсырдым, қорам толған ақты ғой, аш бөріге тапсырдым.